Сәлем Айбөке, қалайсың? Сәлем. Не істеп отырсың? Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасын оқып отырмын. Құлагер ма? Мен оның фильмін көрген едім. Кітаптан қарағанда фильм қызық сияқты. Ол фильмде оқиғаның желілері толық баяндалған, ал толық нұсқасында оқиға желісі егжей-тегжейлі баяндалған. Солай ма? Ал мен білмеппін. Міндетті түрде оқып көру керек екен. Онда маған кітабыңды бере тұршы. Жарайды. Қашаннан қаяу көңіл сері ақан. Ілияс поэмасының қаһарманы ақан сері. Оның өмірінің трагедиялық беттері ақындық баяндауда кеңінен ашылады. Автор кейіпкеріне деген ілтипатын жасырмай, тұсында сері болсын, пері болсын, ұнайды өмірімен ақан маған деп ашық айтады. Осындай ас болып жатты арқада бір. Қазақтың ескі дәстүрі бойынша өлген адамның ұрпақтары, әсіресе бай, дәулетті тұқым арада жыл өткен сайын қайғыма толып, жан жарасын жазалғаннан кейін алыс жақын елге шамасы келсе 300-ге түгел жар салып хабарлап ас беретін болған. Ұлы дөберге жан жақтан жиналған адамдар үшін үйлер төгіліп арнайы күтіледі. Кең далаға әйгілі болған осындай астың бірі арқада Ерейменді мекен еткен, Керейдің малы көп, малайы мол, бірнеше әйел алған, үрімбұдағы қаулап өскен, жасы 94-ке келіп өлген Сағынайға берілген. Осы асқа құлагерге мініп ақандай келеді. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Ілияс поэмада 20 жүйрік атқа жырмен сипаттама жасайды. Сұлу әйел, жүйрік ат, бақ, дәулет, өзімде ғана болсын дейтін батыраш бұған дейін құлагерді сұратып, ала алмаған соң кек сақтап, оған қарсы көктүйғынды баптайды. Асқа келген құлагерді көріп қастанды қойбайды. Бұл арада құлагер мен көктүйғынды мақтаған, даттаған сыбыстар болып жатты. Бас бәйге батыраштікі ол жүлдені шаппай алады дегенді естіген ақан сері қатты ашуланып, осы жолғы көк шабақты бөктеремін деп салады. Мұны естіген батырашты ашу қысып, ақанның намысына тиетін ауыр сөздер айтады. Құлагер көктүйғынның басы көзін соғып озбасам, атым сенікі деп серт береді. Осы арада ат сырын білмес көпшілік құлагерді сынға алып жатқанда, күреңбай сыншы құлагердің нағыз тұлпар екенін соқырға таяқ ұстатқандай айтып береді. Сөйтіп бәйге басталып, кішкентайынан ақан қолында өскен құлагерге талай шауып, талай бәйге жеңіп алған жетім бала сері айтқан ақылмен тізгінді тежеп, қамшы салмай, жел жақта шаң шаптырмай отырады. 1300 аттан суырып, 4 ат алға озып, көкөзекке түсе бастайды. Сол жерде құлагер батыраштың қолынан мерт болады. Айырылмас терегіне айналған құлагерден айырылған ақанның арқасы қайғыдан қайысып, өзегі өртенеді. Поэмадағы құлагер бейнесі қазақ даласындағы еркіндік пен бостандықтың, жүйріктік пен сұлулықтың символына айналды. Құлагерден айырылған ақанның шері құлагер әнімен тау тас таралайды. Осы әннің құдіреті Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасын жазуына түрткі болды.